Ертіс Баян өңірінің тумасы, қазақ әдебиетінің бір туар тұлғасы, белгілі ақын, қаламгер Қабдікәрім Ыдырысовтың 95 жылдығына арналған концерт өтті. Павлодарлық өнерсүйер қауымға шоқтығы биік шығармалар ұсынылды. Мерейтойлы концерттер Семек Умаров атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрі көркемдік жетекшісі әрі бас дирижер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Талғат Кәрімов өнер көрсетті. Ал мұндай концертті ұйымдастыруға Қабдікәрім Ыдырысовтың немересі Әлихан Ыдырысов арқау болған. Әлихан Ыдырысов осы атасының мұра етіп қалдырған әндерін жинақтап, осы күн белгілісі бар, айтылмай ұмытылып қалып жүрген туындылары бар, барлығын нотаға түсіріп, облыстық Филармониямен бірлесіп бүгін де көрермендерге дайындап отыр. Бұл бір күннің жұмысы емес, бұл соңғы бір айдың ішінде жасалған дүние деп қабылдау керек. Сондықтан Қабдікәрім Ыдырысов өзі бүкіл елге белгілі қайдасыңдар достарым, Баянауыл вальсы, Қарқаралым секілді әндердің сөзін жазған ақын. Бұл ретте Нұрғиса Тілендиев, Әсет Бисеуов, Әбілахат Еспаев секілді халық әртістерімен, халық композиторларымен бірге жұмыс істеген. Сондықтан осындай керемет дүниелер өмірге келген, бүгінде солардың барлығы шырқалуда. Сондықтан бұл концертте Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейі өмірі өлеңмен нұрланған атты көрме ұйымдастырды. Арнайы Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейі көрме келдік. Бұл көрмеде басым көпшілігі сол Қабдікәрім Ыдырысовтың өзінің отбасына, анасы Жекен, өзінің бәйбішесі жеңгеміз Бәтішке, балаларына қатысты сол кісінің өзінің тұтынған заттары арнайы әкелініп қойылды. Бұл кісінің өзінің ақынның өзі бір ерекше лирик ақын. Бұл өзі бұл кісінің сөзіне жазылған әндердің өзі бүгінгі күні бүгін Қазақстан бойынша. Солардың ең үлкенінің ішіндегі бүгінгі Баянауыл вальсі. Ең алғаш сол Баянауыл вальсі осы жерде орындалуы, Павлодар өңірі. Одан қайдасың достарым, қазір кез келген жастар, қайырлы күндер болсын, басы болсын, осы әнсіз кеш өтпейді. Сол секілді болса. Қайдасыңдар достарым атты кеште Мадина Нұрғажинованың жетекшілігімен камералық хор мен халықаралық байқаулардың лауреаттары өнерлерін паш етті. Қарқаралым, ардақта байтар әнім, сағындым сені. Мөлдір Сағидолла, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.